Бұл видеода біз осындай A4 қағазға белдемшенің қалтасын сызып алайық. Себебі матаға пішу кішкене күрделі болуы мүмкін. Сол себепті де осындай A4 бір қағаз аламыз. Төменнен 1 см, жанынан 1 см қалдырып, нүкте белгілейміз. Соны оңға қарай 10 см сызып белгілеп аламыз. Осы бірінші нүктеден төмен қарай 20 см-ді белгілейміз. Сіздерге бұндай A4 қағазда сызу қиын болса, клетка қағазға сызсаңыз да болады. Енді екінші пайда болған нүктеден төмен қарай, былай онды кішкене сызып қойайық тура болу үшін. Төмен қарай 26 см-ді сызамыз. Мынау 20 және 6. 26. Мына екі ара қашықтық 10, мына екі ара қашықтық 20 және мына ұзын ара қашықтық 26. Енді осы 20-ны 2-ке бөлеміз. 10 см-ден 10-ға қарай 15 см-ді сызамыз. Осылай қатты көрсетпей сызсақ та болады. Бұл бізге көмекші сызықтар. 20-дан 10-ға қарай 1 см. Мінекей 1 см сыздық. Енді осы 20 см-ден 10-ға қарай 16 см-ді сызамыз. Бұл да көмекші сызық, сол үшін қатты бастырудың қажет жоқ. Мінекей бізде 1, 2, 3, 4, 5 нүкте пайда болды. Осы нүктелерді әдемілеп қосып шығамыз. Менде сызғыш сынып қалды, арнайы лекал сызатын. Сіздерде болса, сол бойынша сызсаңыз болады. Бірінші біз осылай кішкене сызғышпен сызып, дұрыстап қосып аламыз. Ал мына екі жерді біз дөңгелектеп, шар тәрізді қылып сызуымыз қажет, қол салатын жер болғандықтан. Мінекей, біздің қалтамыз дайын болды. Мен қазір нүктелердің бәрін жазып көрсетемін. Екі ара қашықтық 15, мына ара қашықтық 16. Осындай пайда болған нүктелерді бастырып шығамыз. Бұл жерде тігіске сантиметр берілген, сол үшін сыртынан сантиметр қосудың қажеті жоқ. Бұл бізде негізгі матадан 2 тігіледі, осындайдан. 2 штук деп жазып қойын, негізгі матадан. Енді біздің подклад матадан да тігетін боламыз қалтаны. Себебі 3 негізгі мата қосылса, белдемшеміз қалың болып кетеді. Енді подклад матадан тігетін қалтаны бірден осы жерде сызып көрсетемін. Ол үшін мына нүктеден 10-ға қарай 5 см, төменге қарай 16,5 см сызамыз. 16,5 және 5 см. Осы пайда болған екі нүктені созып қосамыз. 20-ға шейін созып қосамыз. Пайда болған нүктені осылай 10-ға қарай сыза саламыз. Болды. Негізгі матадан тігілетін қалтаны және подклад матадан тігілетін қалтаны бір қағазда сызып қиып алдым. Қазір негізгі матада осы қызылмен боялған жерлерді сызып қиып аламыз 2 штук. Содан кейін осылай бүктеп, мына жерлерді бастырып, подклад матадан 2 штук қиып сызатын боламыз.